muhim yo'nalishlarida boshlagan ishlarimizni davom ettirish va yangi yuksak bosqichlarga ko'tarish maqsadida kirib kelayotgan ikki ming yigirma birinchi yilga mamlakatimizda yoshlarni qo'llab quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb nom berishni taklif etaman Жаслар келешек иелері, мемлекеттің үлкен байлығы, бейбаха ғазинесі, жаңа ренессанс дәуірінің құрушылары деген еді құрметлі президентіміз Шавкат Мирзияев. Президентіміздің басламасымен жасларға байланысты мемлекеттік саясатты ізбес һәм нәтижелі әмелге асыру, жасларды һәр тәрәплеме қолдап қуатлау, құқықтары һәм низамлы мәплерін қорғау системасын түптікарынан реформалау мақсатында 2020 жылдың 25 декабрь күні Ташкент қаласында 1 марте Өзбек Жан жастар форумы өткерілді. Форумдағы аһмиятты мәселелер һәм басламалар жоғары білімендіру мекемелеріне кіру ымтihoнларына ең жоғары балл топлаған 200 жас үшін президент гранты енгізіледі келесі оқу жылынан бастап республикадағы сыртел жоғары оқу орынларының бакалавр басқышы студенттер үшін президент һәм мамлекетлік стипендиялар енгізіледі білім жолын таңдаған талантлы жастарымызды қоллап қуvатлау маqсадынде кейінгі жылдан баслап магистратура һәм докторантура bosqichlarы үшін президент стипендиясы квотасы екі есеге арттырылады екі һәм оннан аслам перзенті жоғары оқу орнында шәрнама декарында оқып жатырған шаңырақларға жеңілдіклі тәлім кредитін беру жолға қойылады Айлтс, Тойфул, жmа сияқты імтихандарда максимал балдың кемінде 75 процентін топлаған жастардың імтихан қаражеттері мемлекет тарапынен толық қаплап беріледі кәсіпөнер және ісбілермерлік көлікпелеріне оқыту арқалы арнаулы сертификат алған жасларға орайлық банктың текарғы ставкасынан 4% төмен ставкада микрокредиттер ажатлады. бұл кредиттер жеті жыл мүдетке үш жыл жеңілдіклі дәуірменен беріледі бұл мақсетлер үшін 2021 жылы 45 миллион доллар ажатлады. мектеп оқушылары әм жоғары оқу орындары студенттері арасында болашақ ілімпаз таңдауын шөлкемдестіру арқылы жасылардың ең жақсы инновациялық һәм стартап жобаларына елу миллиард сом қаржы ажыратылады айрықша бахаларға оқып атырған социалдық қорғауға хаял хаялқызылар үшін арнаулы стипендиялар енгізіледі құрметті президентіміз жаңаша форматта өзбекстан жастарымен ұшырасты әлбетте біз қаралы басқа ұлы жастарымыз қатынасып қуанышымыз һәм ол жерден өздеріміз пікірлеріміз білдірдік бір қуанышты жағдай қарақалпақстан республикасына қатынасқан оразбаева гүлсәнем деген қызымыз міндетінен алдын зүлпия сыйлығын алуға мәссәр болды осыдан көрсек болады қарақалпақстан жастарының кейпиятын президентіміздің қарақалпақстан республикасының жастарына халқына болған ітібарын біз сезініп жатырмыз Шавкат Мұрзиоевтың ғоли мәжіске жолдаған мұражетіндегі әқмиетлі баслама әм ұсынысылар жаңа өзбекстан мектеп босағасынан тәлім тәрбие системасынан бастанады деген идея дикарында кең көлемді реформалар әмелге асырылады жоғары оқу орындарына ажыратылатұғын мемлекеттік гранттар саны кемінде 25 бес пайызға көбейтіледі балалар омбудсманы хақындағы нызам қабыл етіледі әрбір һәм районда кемінде бес жас мәдениет һәм көркем өнерге қанегелестірілген жоғары оқу орындарына аймақлық бюджет есабынан оқытылады камаляк жұлдызлары жылдың ең белсенді жетекшісі жыл сардары студенттер фестивалы һәм жол студенты сияқлы көріп таңлау һәм жарыслар шөлкемдестіріледі ел йорт умиды қоры арқалы жетекші сырт ел жоғары оқу магистратура һәм докторантурасына оқуға жіберілетін тұғын жасылар саны бес есеге көбейтіледі ілім тарауында жоғары оқу орындары һәм ілімі шөлкемдердегі докторантлар саны төрт жарым мыңға жеткеріледі тарихта бірінші мәрте бюджеттен тоғыз жүз жас яғни толық жетім жасыларды тұрақ жайменен тәмендеуге елу миллиард сом ажратылады бұндай имкониет һәм жеңілдіктерге бәрінен бұрын жаңа ренессанс декарын салушылары ие болатұғлығына сенімім кәміл деген еді мемлекетіміз басшысы бұл жолда жоқары нәтижелерге ерсу үшін бір жағадан бас шығарып көзлеген мақсетке жету жолында қарақалпақ жаслары жұрт әмеше хәмише болады